Шымкенттің полиция қызметкерлері ұялы телефон ұрлығын ізін суытпай ашты. Полиция қызметкерлеріне Түсқайтақ қала тұрғыны хабарласып, 18-ші шағын аудандағы 41-ші мектептің жанында белгісіз біреу қолынан 6-шы үлгідегі айфонын ұрлап қашып кеткенін айтқан. Оқиға орнына полиция қызметкерлері жетіп, бірнеше минуттың ішінде күдікті азамат ұсталды. Телефонның егесінен ID кодын алып, өзіміздің телефонға теріп, телефон соңғы рет Тәукехан көшесінің бойында орналасқан Гарант дүкенінің алдында өшкені анықталды. Аталған мекенжайға 746 автобус экипажды алып, бірге барғанымызда күдікті ретінде киімдері қара киінген баланы тоқтатып, тексеру барысында бала толығымен мойындап телефон қалтасынан шықты. Ұялы телефон өзінің заңды иесіне қайтарылды, ал күдікті жігіт қамауға алынып, тергеу жалғасуда. Түнгі сағат 11-ші шамасында Шымкентте Қайтпасбір шағын ауданда жол апаты тіркелді. Төлеметов және Бәйтерек көшелерінің қиылысында Opel Vectra және таксопарктерінің біріне тиесілі MG көлігі соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша такси Төлеметов көшесінің бойымен Бәйдібек би даңғылы жақтан Жібек жолы көшесіне қарай келе жатады. Сөйтіп Бәйтерек көшесінің қиылысына жақындағанда жолдың шетінде тұрған Opel-ді айналмақ болады. Дегенмен сол жағына кетіп бара жатқан Priora көлігі жол бермепті. Соның салдарынан MG Opel Vectra көлігін келіп соғады. Абырой болғанда адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының себеп салдарын анықтап жатыр. Арада бір сағаттай уақыт өткенде ірі жол апаты Дулати көшесінің бойында Мәделі Қожа көшесімен қиылысына жақын жерде болды. Мұнда BMW және Mercedes көліктері соғысып қалған, соның салдарынан жаяу жүргінші зардап шекті. BMW асынан басып келді бір нормальный не километр сәтінде. Бит өзі айналып кетті ма, Priora қысып кетті деп айтты. Priora қысты ма, айналып кетіп, мына машинаны ұрды, тұрған машина. Құрған машинан ұрып, өзі айналып мияқы өтті. Мияқта газы тұрба жарылып кетті, газ шықты мына жерде біраз. Кейін анақтан газды өшірдік. Мына жерде адам пешеход бар. Пешеход адам өтіп кетті, адам өтіп кеткен, өтіп кеткен адам шыққанда ана жерде жатқан еді. Сол машинаны көтеріп алып, шығарып алды. Оқиға орнына полиция қызметкерлері мен жедел жәрдем дәрігерлері және газ мамандары келді. Соққы алған жаяу жүргінші жолдың шетіне ұшып кетіп, бағанға соғысқан. Жедел жәрдем дәрігерлері оны ауруханаға алып кетті. Жағдайы ауыр деп отыр. Машинаның астынан шығарып алды. Машинаның оны бір аяғы кіріп қалған еді. Соны бүйтіп көтеріп алды. Жағдайы қалай екен? Ол баланың өз аяқтары бүтін екі аяғы мына жерде сынып кетті ғой деген еді айтты. Жол апатының кесірінен газ құбыры да жарылды. Қазір оқиға орнында газ саласының мамандары жұмыс істеп жатыр. Ал полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын тексеруде.